албасы атанган территорияда атылган, жазаланган мумун мусулмандардын да урактарына багыштайбыз. Жаткан жерлери жайлы болсун, жанды жаннатта болсун. Барлыгына Алланын нуру жава берсин. Бул бийиттин тарыхы сонау 19-чу ғасырдан бастау алады экен. Алғаш мында осы төңіректі мекендеген халықтың қайтыс болған туыстары жерленген. Ал 1931 жылы ашаршылық кезінде Шымкент қаласына тамақ іздеп шығып, жолда қырылғандары жиналып жерленіпті. Соңы 1937-38 жылғы қуғын-сүргіннің құрбандары да осында жатыр дейді ақсақалдар. 37 жылғы жаңағы 39 жылдық 39 жылға дейін осы жерде жаңағы немне болған. Ана атылғандар. Соның бәрі көмілмей қалған, ашық жатқан жаңағы сүйектер. Кейіннен халықтар әйтеуір жинап осы жерде көмілгенде содан кейін ана біздің үлкендеріміз жолатпай қойған, мал да жайылмай қойған. Мынаның ішінен су аққан. Бұл жерде басшысында ешқандай мола, ешқандай белгіленбеген ғой. Кеп көрмеген. Әкімшілік іскерлік орталығының бірінші игеру бойынша бұл жерде көп қабатты үйді орналастырды. Көпшілікке беймәлім, бірақ тарихы терең жерге құрылыс салынады дегенді естіген қайтпастық қариялар өздері сайлаған депутаттарына қолқа салған. Ал ол өз кезегінде қала әкімінің қабылдауында болып, 2015 жылы қабылданған Шымкент қаласының бас жобасында бұл қорым ескерілмей қалғандығын айтқан. Ауылдың қарияларының өтінішімен қала әкіміне барып, өзім жеке қабылдауымда болдым. Сонда өзінің қызметкерлеріне тапсырма берген болатын. Бірақ соңғы күндер естуім бойынша бұл қазір осы қордың үстіне басқаша проект жасалған екен. Енді негізгі өтінішіміз болған осы азғантай жерді қор есебінде құжаттандырып, соны ертеңгі келер ұрпаққа бір белгі жасап, сондай бір қояды деген сондай үмітпен тұрмыз. Енді осы бүгінгі негізгі кездесудің өзі осы сол түсініспеушіліктен болып тұр. Бірақ мүмкіндігінше осы халықтың өтініші осы жерді алып, рухани бір тәрбие ретінде, келешекке бір үлкен жоба ретінде осы қалса екен деген сұраныстамыз. Бүгінгі кездесуге қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің мамандары да қатысты. Олар қолдарында бар құжаттарын көпшілікке көрсетіп, мән-жайды түсіндірді. Ендігі өзгерісті тек қала әкімі қабылдайтындығын айтуда. Ал ата-бабаларының жатқан жерін қорламайық деген ақсақалдар енді облыс әкіміне арызданбақ. Нұрлан Күдерұлы, Марат Дәулетов, Константин Гашев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.